Басты ақпаратқарына өзімізін бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Ақтөбедегі өзендердің арнасын кеңейту жобасы қайтадан қоғамдық талқылауға ұсынылады. Бұл туралы арнамыздың тілшілеріне Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрінің орынбасары Ахмеджан Пірімқұлов жеткізді. Қазір көпшіліктің шамбайына батқан бастама сарапшылардың қарауында жатыр. Естеріңізге сала кетсек, шаһарды кесіп өтетін өзендерді кеңейту жұмыстары тұрғындардың наразылығын тудырған еді. Жергілікті белсенділер тал-теректердің оталып, су қоймаларының сарқылуына мердігер Бұл мәселені президент Қасым-Жомарт Тоқаев қатаң бақылауға алынатын мәлімдеді. Аталмыш жайтты тексерген прокурорлар қылмыстық әрекеттерде анықтап жеті іс қозғаған. Қазір тергеу амалдар жүргізіліп жатыр. Айта кету керек, елімізде экологиялық кодекстің жаңа жобасы талқылануда. Ақтөбеде өткен кезекті отырысқа жергілікті қоғамдық бірлестік өкілдері де қатысты. Тұрғындар қоршаған ортаға залал келтірген мекемелерге салынатын айыппұл көлемін арттыруды ұсынып отыр. Бүгін осы жердегі көтеріліп жатқан сұрақтар біз үшін өте маңызды. Халықтың шешімісіз ондай күрделі үлкен шешімдер қабылданбайтын болады. Соңғы мына экология Ақтөбе өңіріндегі көрсетіп жатқан тәжірибе бойынша, егер біз халықты тыңдап, халықтың көтерілу сұрақтарын ескеретін болсақ, бұл өзінің дұрыс нәтижесін табады деп ойлаймыз. Семейде 20 жылға жоқ күрделі жөндеу көрмеген Ертістің үстімен өтетін аспалы көпірде ауқымды жұмыстар қолға алынды. Жалпы ұзындығы 1 шақырымнан асатын нысан биыл облыстық көлік және автомобиль жолдары басқармасы қарамағынан қалалық әкімдікке өтті. Күтіп баптау және ағымдағы жөндеу жұмыстарына қазынадан 80 миллион теңге бөлінген. Қазір тозығы жеткен асфальттар тазаланып, оның орнына сапасы жоғары жабын салынбақшы. Алдағы уақытта көпірді тәулік бойы онлайн тәртіпте қадағалайтын бейнебақылау камераларын орнату да жоспарда бар. В этом году мы планируем Биыл біз 1,5 шаршы метрге сынақ ретінде асфальттың жаңа төзімді түрін салып көруді жоспарлап отырмыз. Егер ол қыстағы қатты аяз бен көктемдегі қар суына төтеп берсе, келесі жылы көпірдің барлық бөлігін жөндеу көзделіп отыр. Оралда құрылышы шағын аудандағы номері 39-шы және 29-шы үйлердің тұрғындары қалалық сәулет бөлімімен соттасып жатыр. Олар екі тұрғын жайдың ортасына жаңа көпқабатты үйдің салынуына қарсы. Бұл ауланы тарылтып, балаларға ойнайтын жер қалдырмайды дейді тұрғындар. Ал әкімдік өкілдері бос жатқан жердің жаңа ғимарат салуға жеткілікті екен. Үйлердің арақашықтығы құрылыс нормалары мен ережелеріне толық сай келетінін айтады. Жер телімі көктемде қала әкімінің қаулысымен Орал әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына берілген болатын. Келешекте бұл орында мемлекеттік бағдарлама бойынша 5 қабатты тұрғын үй бой көтермек. Заңдан бастап мында келіп үй құрамыз дейді, бір жағынан мына үйдің несін жауып қояды, қараңғы болады, бұдан балдарға ойнайтын жер жоқ, мына ол дұрыс емес. Мен қарсымын, бәріміз. Белгілі бір ғимаратты жоспарламас бұрын барлық нормалар ескеріледі. Нөмірі 29-шы және 39-шы үйлердің арасындағы жер көлемі жеткілікті. Бұл жер телімі қаланың бас жоспарына сәйкес берілді. Тұрғындар рәсімдеген кондоминиумға ол бос жатқан жер телімі кірмейді. Келешекте жаңа үй салынған соң ол жерлер абаттандырылып, ойын алаңы жасақталады. Бүгінде алматылық темір тұлпар иелерінің салық берешегі 4 миллиард теңгеден асып кеткен. Салықты бірнеше жылдан бері төлемей жүрген тұлғалар жасалған ескертуді елемей отыр. Сондықтан қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері сот орындаушыларымен бірігіп арнайы рейд бастады. Оған жол полициясы инспекторлары да жұмылдырылды. Сондай кіріс тексеріс әрі ақпаратты құлақтандыру шарасы Жетісу ауданында өткізілді. Департамент өкілдерінің мәлімдеуінше, салығы төленбеген 70 мыңға жуық автокөлік бар. Егер көлік иесі берешегін толық төлесе, оның өсімпұлына рақымшылдық жасалады. 16 шілдеде басталған шара жыл соңына дейін жалғасады. Сондықтан өсімпұл көп екен деп, негізгі салығын төлеуден жалтаруға болмайды дейді мамандар. Осы уақытқа дейін 7 мыңнан астам салық төлеуші салықтық рақымшылыққа түсіп отыр. Және бұл салықтық рақымшылық 2019 жылдың аяғына дейін болады.
Жамбыл облысында орта білім беретін мектептерді толықтай цифрландыруға көшіру үшін бірқатар мәселені шешу керек. Облыстық білім басқармасы берген мәліметке сәйкес, бүгінде өңірде 11 мыңға жоқ пән кабинетінің 79% компьютермен қамтылған. Алайда оқушыларға жаңартылған мазмұнда білім беру үшін маңызды құрал саналатын интерактивті тақта жеткіліксіз. Қазір аймақтағы білім ошақтарында негізінен биология, математика, химия, физика сияқты кабинеттер жарақтандырылып отыр. Әлі күнге дейін 57 мектеп мультимедиалық кабинет жоқ. Облыстағы 442 мектеп күнделік электрондық жүйесіне 100% қосылған. Дегенмен күні бүгінге дейін ескі әдіс бойынша журнал толтыратын мектептер бар. Мұндай мәселе негізінен интернет желісінің жылдамдығы төмен шалғай ауылдарда кездеседі. Интерактивті тақталарды, мультимедиалық құрылғыларды алуымыз керек. Осы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұның ішінде біздің жоспарымызға сәйкес жабылатын бастауыш мектептер бар. Ол жерде оқушы санының көбеймеуіне байланысты демографиялық өсім жол болғандықтан алдағы 4 жылда 5 жылда жабылады деп отырған мектептерге біз әлі алған жоқпыз. Осындай мектептер бар. Тардай болып кіресің, таудай болып шығасың. Ал білім таудай асқақ болу үшін мектептерде қаншалықты жағдай жасалған? Құрал жабдықтары мен оқыту әдістері цифрландырылған ба? Жалпы ел бойынша шалғайдағы кейбір білім ордаларының жай-күйі түсінікті. Кейде ата-аналар көңілін көншітпейтіні рас. Осы орайда бас шаһар мектептері талапқа толық сай келе ме? Толығырақ тілшіміз Мирлан Алтынбек тарқатсын. Елордадағы мектептер қаншалықты цифрландырылған? Мәселен, нөмірі 73-ші мектеп лицейінде жағдай жақсы деп айтуға әбден болады. Интерактивті тақта, арнайы информатика кабинеттерімен осындай STEM зертханалары бар. Мәселен, оқушылардың қолынан шыққан бұл арба смартфонмен басқарылса, ал мына робот пішінді дүние белгілі бір себептерге байланысты мектепке келе алмай қалған оқушыға сабаққа онлайн түрде қатысуға мүмкіндік береді. Біздің STEM лабораторияда керекті жабдықтардың барлығына жабдықталған. Ол жерде барлық оқушыға арналған ноутбук жеке әрқайсысына және де керекті құрал жабдықтармен жабдықталған. Біздің оқушылар бағдарламалаумен айналысады және бұл жерде ең бастысы Arduino микросхемасымен жұмыс атқарады. Сосын бастапқы бастауыш сынып оқушыларына арнайы Scratch программасы бар және 3D принтермен жұмыстары бар. Соның барлығы бастауыштарға арналған. Ал жоғары сыныптар көбінесе Arduino программасымен әртүрлі модульдармен жұмыс атқарады. Елордадағы 109 мектептің 88-і мемлекеттік болып саналады. Олардың барлығы дерлік кең жолақты интернет желісімен және компьютерлермен жабдықталған. Электрондық журналдар, күнделіктер және аудиокітаптар бар. Былтыр бірінші сыныпқа қабылдау жөнінде 17 мың электрондық өтінім түссе, биыл жыл басынан 23 мыңнан асты. Әр мектеп өзінің қажеттілігіне сай бюджеттік заявка дейміз ғой, сондай сұраныстар бізге жібереді. Соған сай біз қаражат бөлеміз. Енді кейбір мектептерге зертхана керек болуы мүмкін, кейбіреулеріне интерактивті тақта, кейбіреулеріне компьютерлік класс. Әрқайсында әртүрлі. Бұл басшылыққа байланысты. Егер мектеп басшылығы уақытылы бізге бюджеттік өтініштер тапсыратын болса, онда әрине олар өз уақытында қажетті заттар ол мектепке алынады. Ал бұл мектеп 1979 жылы салынған. 2000 жарымға жуық бала 2 ауысымда оқиды. Өткен жылы жөндеу жұмыстарына 300 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалған. Кабинеттері жаңғыртылып, есік терезелері ауыстырылды. Алдағы уақытта жаңа еден төсеу көзделіп отыр. Сондай-ақ осыдан 2 жыл бұрын аумағы кеңейтіліп, 3 қабатты жанама корпусы салынған болатын. Осылайша нысанның жалпы ауданы 11 мың шаршы метрге дейін ұлғайды. Қосалқы ғимаратты 2017 жылы салған. 525 балаға арналған, бірақ бізде бүгінгі таңда 1300 бала осы мектеп, осы ғимаратта оқиды. Толығымен қамтылған барлық жабдықтармен, интерактивті тақталар, компьютерлер барлығы жеткілікті. Сондай-ақ мектепте роботты техника кабинеті бар. Ал STEM зертханасы келер жылы ашылады. Айта кетейік, елордада тек 45 мектепте ғана STEM зертханасы жұмыс істейді. Осы оқу жылында қалған білім ордалары қамтылмақ. Мейірлан Алтынбек, Әділғазы Төлеміс, Хабар 24. Маңғыстау облысындағы мектептер ұстаздар мен оқушылар туралы статистикалық ақпарат жазылған цифрлық журналды қолданады. Шалғай аймақта 141 орта білім беру мекемесі бар. Пәндік кабинеттердің мультимедиалық құралдармен жабдықталуы балалардың сабақ үлгерімін жақсартып, ұстаз қызметін жеңілдеткен. Тілшіміз Талғат Исламұлы толықтырады.
Правильно, молодец. То есть микроскопические вещества, это которые называются клетка. Бұл Ақтаудағы номер 6-шы орта мектептің биология пәні кабинеті. Оқулықтағы ақпаратқа қатысты танымдық суреттердің интерактивті тақтада көрсетілуі балалардың тірі ағзалар жайлы ғылымды оңай меңгеруіне мүмкіндік береді. Сәйкесінше сабақ үлгерімі жақсарады. Осы мектептегі бірнеше сынып цифрлық үлгідегі оқу құралдарымен жабдықталған. 2007 жылы бір ғана информатика кабинетінде осындай мүмкіндік туылған болса, қазіргі таңда 20-дан астам кабинеттеріміз интерактивті тақтамен жабдықталып, компьютермен балалар жұмыс жасап отыр. Ең бастысы балалардың сабақ үлгерімін жақсарғанын көріп отырмыз. Маңғыстау облысындағы барлық мектеп ұжымы электронды журналды қолданады. Цифрлық жүйе білім басқармасының жеке серверлерінде орналасқан. Яғни кез келген орта білім беру мекемесінің жеке сайтына қауіпсіз кіріп, қажет ақпарды алуға болады. Бастысы ата-ана үйде отырып, перзентінің сабақ үлгерімін бақылай алады. Оқушының тест тапсырмаларын онлайн режимде орындау мүмкіндігі тағы бар. Цифрлық технология мектептерге жаппай енгізілсе де, оқушының сөмкесі жеңілдеген жоқ. Үш бала тәрбиелеп отырған Гүлнұр әркез ұл-қызын подъезд алдынан күтіп алады. Өйткені салмағы зіл батпан жүкті жоғары қабатқа көтеретін баласын ойындайды. Ұлым келесі микрорайондағы мектепте оқиды. Мүмкіндігінше не мен не әкесі біз мектептен баланы алып келеміз, немесе үйдің алдынан, есіктің алдынан күтіп аламыз. Неге десеңіз, 5-ші қабатқа сабақтан кейін шаршаған бала ана рюкзакпен жоғарыға көтерілу деген, ол енді былай қарағанда баланың денсаулығына өте қауіпті. Былтыр Ақтауда алғаш рет смарт мектеп ашылған еді. Дәліздегі құрылғы бейджик таққан оқушының ғимаратқа кірген шыққан уақытын ата-анаға SMS хат түрінде хабарлап тұрады. Өзге мектептен айырмасы, мұнда емдеу сауықтыру кабинеті бар. Педагог маман арнайы жаттығулар жасату арқылы балаларды омыртқа жотасының қисаюынан қорғайды. Оқушының сөмкесі жеңілдеуін әлі күтеріміз анық, бірақ мұндай кабинеттің барлық мектепте болғаны дұрыс дейді ата-аналар. Талғат Исламұлы, Сонғат Төлебаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Жаңа оқу жылы қарсаңында Түркістан облысы келесі ауданда 12 ауылдық округтегі 12 мектепте IT сынып ашылды. Құны 90 миллион теңге болатын жоба цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асты. Қазір осы бағытта қызу жұмыс жүріп жатыр. Әрбір IT сынып 10 заманауи компьютермен, интерактивті тақта, 3D принтер, жоғары жылдамдықты интернет және қажетті веб бағдарламалармен қамтылған. Ауданнан әр мектепке бір бағдарламашы бөлінген. Жобаның мақсаты балалардың қазіргі заманға сай білім алуына мүмкіндік жасау. Оқушылар әртүрлі бағдарлама арқылы білім көкжиегін кеңейтеді. Түрлі компьютерлік ойындар, сабаққа қажетті бағдарламалар құрастырады. Флешке беріп отыр әрбір сыныпқа. Ол флешкеде әрбір оқушы өздігінен солмен жұмыс жасай береді. Оған тапсырма беріледі. Тапсырманы қалай орындайды? 5-ке орындаса 5 деген баға қойылады. 4 болса 4 деген. Керек болса мына мұғалімдерімізде алғашқыда ода тексеріп көрдік. Сынып журналдың өзі осының ішінде бар. Жаңағы программасында баға қойылады. Сол бағалар ата-ана өзі күнделік кезет деген программа бар. Содан көріп отыра беретін болады. Жақан жаңалықтары. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху Иордан өзенінің батыс жағалауын басып алу ниеті бар екенін жариялады. Оның бұл мәлімдемесі халықаралық дау туғызды. Араб елдері өз наразылығын білдіріп жатыр. Ал палестиналық жасақшылар Израильдің оңтүстігін атқылауға кірісті. Нетаньяхудың мәлімдемесі бүкіл әлемді дүр сілкіндірді. Израиль премьер-министрі алғаш рет Иудея, Самария және Иордан алқабын басып алу ниетін ашық айтты. Бұл аумақ Палестина автономиясының батыс жағалау деген атауымен белгілі. Президент Трампты құрметтегендіктен оның саяси жоспары жарияланбай бұл бағытта еш қимыл жасамаймын. Мүмкіндігінше өз қадамдарымызды ақшпен үйлестіргім келеді. Бұл осы қауіпсіздік саласында саясат пен қағидаттарды ұстанатын коалицияны құруды қажет етеді. Алайда сайлаудан кейін азаматтарымыздың нақты қолдауына ие болсақ, Израиль егемендігін қолдануға болатын бір жер бар. Келесі үкімет құрамын жасақтағаннан кейін Иордан өзенінің алқабы және Өлі теңіздің солтүстік жағына Израиль егемендігін жариялауға ниетім бар. Мәлімдемеден соң көп зама үлкен дау басталып кетті. Араб мемлекеттер лигасы бұл Біріккен ұлттар ұйымы қағидаттарын өрескел бұзу деп мәлімдеді. Иордания сыртқы істер министрлігі мұндай қимыл тек жағдайды ушықтыратын ескертті. Ал палестиндіктер болса, бұл бейбітшілік орнайды деген бар үмітті үзеді дейді.
annexation of occupied territories is a war crime. Жерді басып алу әскери қылмыс. Нетаньяху мырза және оған Иерусалим, Хеврон, Йордан алқабын басып алуға және палестиндіктерді олардың шағын қалалары мен ауылдарына тұтқын ретінде ұстауға көмектесіп жүргендер әскери қылмыс жасап жүр. Біз Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 74-ші сессиясына қатысып, халықаралық қауымдастыққа шағымданбақпыз. Нетаньяхудың мәлімдемесінен 2 сағат өткеннен кейін Газ аймағынан Израильге зымырандар атқылана бастады. Израиль премьер-министрі осы уақытта Аждот қаласында сайлаушылармен кездесіп жатқан болатын. Сөзін дабыл бөліп, оққа қарлары оны қауіпсіз жерге шығарды. Енді жағдайдың қалай өрбейтіні сайлау нәтижелеріне байланысты. Егер Нетаньяху 5-ші рет премьер-министр болып сайланса, Палестина басқыншылыққа ұшырайтын түрі бар. Ал бұл таяу шығыстағы жағдайды одан әрі ушықтыра түсері анық. Хани Мухаш, Сергей Ауслендер, Хабар 24. Ирактың Кербела қаласында Ашура күні мерекесі қазалы оқиғамен аяқталды. Жергілікті мешітке жиналған жұрт дүрлігіп 31 адам ажал құшты. Қыспақ салдарынан тағы 100-ден азамат жарақат алған. Мешітте құлшылық етушілердің бірі сүрініп, адамдар бірін-бірі мұжып жанши бастады. Денсаулық сақтау министрлігі өкілінің мәлімдеуінше, зардап шеккендердің кейбірінің жағдайы өте ауыр. Сондықтан қаза тапқандар саны әлі де артуы мүмкін. Индонезияда орман өртеніп, мектептердің бір бөлігі жабылды. Себебі түтін елдің көп аймағына таралып, ауруханаларға тыныш жолдары ауырып түскендер қатары көбейді. Тіпті көрші Малайзия билігі де 400 мектепті жауып, Саравак штатының тұрғындарына 100-ден 1000 маска таратты. Айта кетейік, соңғы бірнеше аптада Индонезияның Суматра аралы мен Келимантан провинциясында орман өрті басылмай тұр. Тілсіз жаумен күреске 100-ден әскери мен полиция жұмылдырылған. Алайда аптап ыстық оны сөндіруге кедергі келтіруде. Мальта билігі Аланкурде неміс құтқару кемесіндегі мигранттардың жағаға түсуіне рұқсат берді. Алайда оларды аралда орналастырылмайтын жеткізді. Енді босқындар Еуроодақпен жасалған келісімге сай Европаның басқа елдеріне жіберіледі. Естеріңізде болса, тамыз айында CIA үкіметтік емес ұйымының экипажы үрмелі қайықпен Европаға жетпек болған 13 мигрантты құтқарған еді. Бірақ кәрі құрлық елдері кеменің портқа тұрақтауына қарсы болды. Формула-1 жарысының әйгілі шабандозы әлемнің 7 дүркін чемпионы Михаил Шумахер есін жиды. Бұл туралы аурухана өкілдер хабарлады. Айта кетейік, қазір әйгілі спортшы Париждегі Жорж Помпиду атындағы клиникада емделуде. Еске салсақ, Михаил Шумахер 2013 жылдың 29 желтоқсанынан бастап төсекте жатыр. Ол Австрияның Альпы тауында шаңғы тебу кезінде бас жарақатын алып, артынан комаға түскен еді. Михаил Панинның Иван Грозныйдың құпия сапары атты картинасы Ақштан Украинаға оралады. Айта кетсек, аталған туынды 1941-43 жылдары Днепрден жоғалып кеткен еді. Кейін ол Ақштан табылған болатын. Картина иелері оны сатылымға шығармақ болыпты. Бірақ бәс сауда үйі федералды тергеу бюросына жүгінген соң құпия сапар ұрланған өнер туындылары базасында тұрғаны анықталған. Сөйтіп, екі ел билігінің араласуымен аталған картина отанына оралатын болды. Қазақстан ұсынған Silk Visa жобасын қытайлықтар да қолдап отыр. Бұл туралы Ташкентте өткен үш елдің туристік компания өкілдерінің басқосуында айтылды. Жиынға 50-ден астам компания өкілдері қатысып, өзара іскерлік ынтымақтастықты нығайту мақсатында B2B форматындағы кездесулер өткізді. Тәжірибе алмасып, ортақ туристік бағыт құру жақын талқылады. Шараны ұйымдастырған қытайлық компания өкілдері бірыңғай визалық режимін Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер аумағында қолданысқа ендіру қажет деп санайды. Өйткені бұл бауырлас екі елмен қатар Жібек жолы бойындағы өзге мемлекеттердің арасындағы туристік ағымның артуына негіз болады деп отыр. Біз Silk Visa жобасын уақытылы көтерілген мәселе деп санаймыз. Өйткені қазірдің өзінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің әртүрлі талаптары бар. Сондықтан бірыңғай визалық режимін ендіру туристер үшін қолайлы жағдай тудырады. Орталық Азия елдерімен қатар ұйымға мүше өзге де мемлекеттерді байланыстырып отырып, оның ауқымын кеңейтуге болады деп ойлаймыз. Визаларға қойылатын талаптар мен оны оңай алу жолын қарастыру елдегі туризм индустриясын ғана емес, басқа салалардың дамуына да оң ықпал етеді. Қазақстандық туристік компаниялар үшін көршілерге, яғни өзбекстандық әріптестерімізге турларды сату жолы жеңілдейді. Оған қоса жарнамаға кететін шығын азаяды. Өйткені ол қос ел тарапынан Қазақстан мен Өзбекстан жағынан жүргізіледі. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.